Бүгін, яғни 29 тамыз халықаралық ядролық сынақтарға қарсы іс-қимыл күні. Дәл осы күні Семей ядролық полигоны жабылды. Еліміз үшін ғана емес, тұтас адамзат үшін орны үлкен бұл күні елордада маңызды шара өтті. Ел астанасында Назарбаев сыйлығы табысталды. Бұл сыйлықтың салмағы қандай? Бейбітшілік марапаты бұл жолы кімдерге бұйырды? Гүлжан Марқабаева баяндайды. КСРО күйрегеннен кейін Қазақстанның қолында қуатты мұра қалған. Сөйтіп ендігі азат, бірақ тым жас Қазақстан әлемдегі 4-ші ядролық арсеналға елі кетіп шыға келді. 104 құрлық аралық, 370 қанатты ядролық зымыран, 1400 ядролық оқтұмсық, 40 стратегиялық бомбалаушы Ту-95 ұшақтары. Бұл Франция, Ұлыбритания және Қытайдың сол кездегі ядролық күштерін қосалғандағы әлеуеттенде артық болатын. Тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаевтың алдында тағдыр шешті таңдау тұрды. Ядролық қарулы не қарусыз Қазақстан. Мұндай қуатты әлеуеттен бас тарту үшін де саяси ерік-жігер керек еді. Оның үстіне сол сәтте қоғамның бір бөлігі ядролық мәртебені сақтауды жақтап шыға келді. Таңдау жасалды. Биыл ядросыз 28 жыл, тыныштық пен бейбітшіліктің 28 жылы. Ол кезде Совет одағы тұрған орнында әскери адамдардың барлығы күшінде болған, солардың қарсылығына қарамай Қазақстан бұл мәселені шешіп, халықтың көңілінен шықты. Бұл бүкіл халқымыз үшін 40 жыл бойы күткен тарихи шешім еді. Қазір әлемде 9 ядролық держава бар. Олардың елігінде 15 мың ядролық қару бар деген дерек айтылады. Жүздеген ядролық қару санаулы минуттар ішінде іске қосылуы мүмкін. Қауіп бар және ол қоюланып келеді, деді бүгін мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев. Ситуация усугубляется увеличением конфликтного потенциала. Бұл жағдай халықаралық қатынастар мен қақтығысты әлеуеттің ұлғаюымен ушыға түседі. Таяу шығыстағы Корей түбегіндегі жағдайлар алаңдаушылық туғызады. Сондай-ақ ирандық ядролық бағдарлама бойынша бірлескен жалпыға ортақ іс-қимылдар жоспарымен орта және шағын қашықтықтағы зымырандарды жою туралы шарттың тағдыры да анық болмай тұр. Демек, адамзат баласы алаңсыз болмауы тиіс және бұл ретте Қазақстан секілді бейбітсүйгіш елдердің және бейбітсүйгіш тұлғалардың миссиясы тіпті маңызды бола түседі. Жаһан тыныштығын тілейтіндер және оған да үлес қосатындардың еңбегі үлкен не кіші де бөлінбейді және ең бастысы олар жайында біздің балаларымыз білуі тиіс. Назарбаев сыйлығының да өзегі осы. Әлемде сыйлық көп, марапаттың да сан түрі бар, бірақ соның ішіндегі ең ізгісі әлемнің тыныштығы үшін табысталатыны. Келесіңіз сыйлықтың төресі осы. Қазақстан және оның тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаев әлемдік қауымдастыққа тек қана бейбітшіл бастамамен танылды. Сондықтан достық пен бірлікті, сенім мен теңдікті дәріптейтін бүгінгі сыйлықтың басқаның емес, Назарбаевтың сыйлығы деп аталуы және оның басқа жерде емес, Қазақстанның елордасында өтуі қарапайым ғана заңдылық. Сыйлық 2 жылда бір рет табысталады. 2016 жылы алғашқы сыйлыққа Иорданияның королі Абдалла 2 иелік етті. Ал биылғы Назарбаев сыйлығы бірден 2 тұлғаға табысталды. Оның бірі ядролық сынаққа жалпыға бірде тыйым салу туралы шарт ұйымы даярлау комиссиясының атқарушы хатшысы Ласина Зербо болса, ал екіншісі МАГАТЭ-нің бұрынғы басшысы Юкия Амано. Осы жылдың 18 шілдесінде дүниеден өткен Юкия Аманоның сыйлығы бүгін оның інісі Ману Аманоға табысталды. Менің үлкен ағам деп бастады бүгін ол сөзін. My elder brother passed away on... Менің үлкен ағам бұл өмірден өтпес бұрын осы сыйлыққа лауреат атанғанын естіді және ол бұл құрметке шын қуанды. МАГАТЭ-нің бас директоры болған сәтте ол Нұрсұлтан Назарбаевпен бірнеше мәрте кездесті. Қазақстанға да келді. Ол мұндай жас мемлекеттің ядролық қарудан бас тартып қана қоймай, күллі әлемде бейбітшілік орнату деген тілегін және үлесін үлкен таңырқаспен қабылдайтын. Бейбітсүйгіш елдердің жаһандық индексінде Қазақстан 163 елдің арасында 64-ші орында тұр. Біз өзіміздің нақты мысалымызбен ілгерілеу мен гүлденуге бейбіт жолымен де жылжуға болатынын дәлелдедік, деді бүгін елбасы. Сөйдеді де ядролық қарудан азат жаһан құру жолында дәйекті диалог алаңын ұсынды. Перед лицом всех современных вызовов и угроз глобальное сообщество должно найти в себе мудрость сделать решительные шаги в пользу диалога о будущем нашей планеты. Данный диалог будет результативным, если за стол переговоров сядет прежде всего руководители ядерных держав. Я выступил с официальным предложением встретиться в нашей столице здесь основным игрокам в этом деле, руководителям Соединенных Штатов, России, Китая и других ядерных держав и договариваться. Как это неоднократно происходило в истории, к
крупнейшие, главы крупнейших государств всегда брали на себя ответственность за завтрашний день человечества. Так было после Первой мировой войны. После Второй мировой войны, в результате чего создалась Организация Объединенных Наций. Мне кажется, сейчас как раз такое время сесть, договориться, потому что все конфликты заканчиваются переговорами. Елбасының тағы бір ойы – ядролық қарудан өз еркімен бас тартқан мемлекетке ядролық державалар қауіпсіздік кепілін беруі тиіс. Члены ядерного клуба должны принять на себе пакет обязательств и ограничений в пользу корректировки их политики в сферах оружия массового уничтожения. Прежде всего, здесь важно, чтобы они свернули традиционную практику поддержания и модернизации ядерных комплексов. Предлагаю государствам, на территории которых расположены испытательные полигоны, ликвидировать инфраструктуру этих полигонов. У Казахстана есть опыт. Ядролық қарусыз әлем және жаһандық қауіпсіздік үшін Назарбаев сыйлығын табыстау рәсімінде Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы Антонио Гутерриш те қатысушыларға арнайы бейнеүндеу жолдап, қазақ елінің осы бағыттағы маңызды қадамдарын атап өтті. Біріккен ұлттар ұйымының негізгі басым бағыты ядролық қаруды таратпау және әлемде қауіпсіздік орнату. Қазақстан бұл салада біздің негізгі әріптестеріміздің бірі. Қазақстанның тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың ядролық қаруды таратпауда сіңірген еңбегі зор. Бүгінде қарусыздану мәселесі сын-қатерлерге толы. Онымен күрес қиындап барады. Халықаралық қауымдастық жалпыға ортақ осы жағдаймен күресу үшін бірлесе әрекет етуі қажет. Сондықтан мен сіздердің жан-жақты қолдауларыңызды күтемін. Қазақстан бейбіт сүйгіш ел және өзімен осы уақытта тілеулес тұлғаларды жоғары құрметтейді. Бүгін табысталған сыйлық сол зор құрметтің айғағы. Гүлжан Марқабаева, Азамат Сәметов, Президент Телерадио кешенінің көмегімен қорытынды жаңалықтар.